Залдам достар. Үшін басталып кетті. Бүгін көкіректі аламыз, груз качет етеміз. Брусиядан бастап. 80 брус істедік. Енді 50 істедік. Шындай дейінші түсінбей жатыр, не болып жатқанын. Басым жетпей жатыр. Бізді қолдап жүрген бүкіл фан аккаунттарға алғысым шексіз. Сіздерден кешірім өтінемін. Бүкіл команданың фан аккаунтқа үміттеріңізді ақтай алмадым. Сондай болуы болғанша сіздерден кешірім өтінемін, және де бүкіл қолдаушы аға, әпке, қарындас, іні, апаларыма алғысым шексіз. Аман болыңыздар. Сіздердің қолдауларыңызда сен жаңағы жақсы көрмедің, екпедің деп жатқан адамдар кетіңдер, на сіздермен ешқандай шыққан. Егер де мен ешқандай сезім болмағанды давно қолымыз өтіп кетіп қалған болады. Қазіргі чувствомен андай тұрмысқа шыққым келді. Кәдімгідей андай ана болғым келе ма сондай да бір күшті чувство андай. Отбасылық өмірді аңсап жүрмін, кәдімгідей бар ғой. Так, отношение шашып қалады. Бірақ жан дүнием сол нәрсені қатты қалай. Қазір сонда сіз көп жағдайда қазіргі таныстықта тұрмысқа шығып кетуді сол өзіңіз қалаған келіндік өмірді сүру үшін ғана тұрмысқа шығып кеткіңіз келетін сияқты. Қатты бір жақсы көргеннен или сондайдан емес. Білесіздер ғой, мен қалай жақсы көрдім, негізі барлық уже халық біледі деп ойлаймын. Сол үшін өзімді до конца уже түсіріп алдым болды. Мен дальше и таки ниже плюса тұрмын, одан дальше ары қарай түсіргім келмейді. Сіз бүгін нақты шешім қабылдап келген сияқтысыз, иә? Бүгін 14:30-да білесіздер. Бәрін 14:30-да, ұмытпаңыздар. Бүгін Диананың жүрегі би деп соғып тұр ғой. Өзім үшін соғып тұрайын. Неге? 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 Иә. Неге? Неге? Тебя люблю, сердце украду, так и знаю. Көздерің сені қалай жұмысында? Күшті болып тұрсыз. Диана, сіз кейін келін болған кезде қандай келін болғыңыз келеді? Орамал тағып, кәдімгі қызыл халат киіп жүретін ба, жоқ? Еркін. Енесіне жақсы келін, кәдімгі енесіне құрғысы қандайшы тойға баратын кезде енесі сәндеп, мынандай дейміз, мынандай папасымен қайнатасымен вообще күшті болып күйеуіңе еркелеп қайын-сіңілдеріңе андай да жеңге деп артынан жүріп жүреді ғой, қайнылермен прикол айтсын да бір күшті өмірдің ішіне келіп бар ғой. Кәдімгі менде